Географиядан 10-шы сынып бойынша тест 1-ші сұрақ. Мониторинг термині ғылымға қай жылы енгізілді? Жауабы 1872 жылы. 2-ші сұрақ. Мониторинг жөнінде алғашқы үкіметаралық кеңес өткізілген қала? Найроби. 3-ші сұрақ. Ғаламдық деңгейдегі мониторингінің бақылау объектілерін ата? Атмосфера, озон қабаты, көміртек диоксиді. 4-ші сұрақ. Табиғи ортаның сапасын ондағы тіршілік дүниесінің жай-күйіне қарап анықтау? Биоиндикация. 5-ші сұрақ. Жер беті әдістерін ата? Биологиялық. 6-шы сұрақ. Табиғи өсім жоғары елдер: Тәжікстан, Түркменстан, Қырғыз Республикасы. Орташа елдер: Өзбекстан, Қазақстан, Әзірбайжан. Төмен елдер: Армения. Оң емес сальды елдері: Беларусь, Ресей. 7-ші сұрақ. Балқаш көлінің тұздылығы: шығысында 5,2%, батысы тұщы болады. 8-ші сұрақ. География ғылымында алғаш рет 19 ғасырда салыстыру әдісін қолданған ғалым? Гумбольдт. 9-шы сұрақ. Салыстырмалы жертану туралы идеялар атты әйгілі еңбектің авторы кім? Риттер. 10-шы сұрақ. Жер шарын тірі ағзаға теңеген оқымысты? Платон. 11-ші сұрақ. Бір уақыт кезеңдері бойынша салыстыру әдісі? Синхронды. 12-ші сұрақ. Әртүрлі уақыт кезеңдері бойынша салыстыру әдісі? Диахронды. 13-ші сұрақ. Арақатынас, сәйкестік деген мағынаны білдіретін әдіс атауы? Корреляциялық. 14-ші сұрақ. Рангтерге жіктеу әдісі не үшін қажет? Топтастыру үшін. 15-ші сұрақ. Деректерді талдау үшін қолданылатын математикалық және статистикалық әдістердің жиынтығы? Сандық. 16-ші сұрақ. Үдерістер мен құбылыстардың өзгеру заңдылықтарын зерттеуде қолданылатын әдіс? Тренд. 17-ші сұрақ. Өзгермелі жүйелердегі кіріс пен шығыс арасындағы тәуелділіктерді есептеу арқылы талдау жасауға, болжауға мүмкіндік беретін әдіс? Теңгерім. 18-ші сұрақ. Сараптама ұйымдасу бойынша қанша топқа бөлінеді? 2-ге. 19-шы сұрақ. Ұжымдық идеялардың генерациясы арқылы жүзеге асырылатын әдіс? Миға шабуыл. 20-шы сұрақ. Дельфи әдісі қай жылы негізделді? 1964 жылы. 21-ші сұрақ. Көптеген сарапшылардың көзқарастарын ұсыну арқылы идеялардың жинақталуы? Тікелей миға шабуыл әдісі? 22-ші сұрақ. Саны шектеулі жеке сарапшылардың қатысуымен жүргізілетін шабуыл түрі? Пікір алмасу? 23-ші сұрақ. Аумақты географиялық жағдайларының біртектілігі бойынша кеңістіктік жіктеу? Географиялық аудандастыру? 24-ші сұрақ. Белгілі бір аумақтағы қоршаған орта мен қоғамдық элементтердің өзара байланысқан кеңістіктік үйлесімі? Аумақтық жүйе? 25-ші сұрақ. Жер бетінде белгілі бір құбылыстың, объектілердің немесе ұқсас жағдайлардың, белгілі бір ағзалар қауымдастығының таралу аумағы? Ареал? 26-шы сұрақ. Аудандастыру әдістерінің бірліктері? Аудан? 27-ші сұрақ. Аумақтардың нақты даму мәселелері мен өзіндік ерекшеліктеріне сәйкес жүргізілетін талдау? Сапалық? 28-ші сұрақ. Алтай тауы аймағын физикалық географиялық аудандастыру көрсеткіштері? Жер бедері, климаты, ішкі сулары, топырағы, өсімдігі, жануарлары? 3 ауданы: Кенді Алтай, Оңтүстік Алтай, Қалба жотасы? 29-шы сұрақ. План және сызба бетіндегі ирек, иілген сызықтар бойымен қашықтықты анықтайтын құрал? Курвиметр. 30-шы сұрақ. Картадан объектінің ауданын өлшейтін құрал? Планиметр. 31. Түрлі бағдарлама мен техникалық құралдар көмегімен жасалатын сандық карта? Электронды карта? 32. Түрлі геометриялық фигуралар жиынтығынан тұратын бейне? Векторлық? 33. Пиксельдердің жиынтығынан тұратын бейне? Растрлық? 34. Кез келген географиялық ақпарат гажда 3 бастапқы құрылымдық мәліметтер көмегімен өңделеді? Кеңістіктік объектілер класы? Атрибутивті кестелер? Растрлы мәліметтер жинағы? Мәліметтердің көпшілігі қарапайым географиялық элементтер жиынтығынан тұрады. Мысалы, көлік жүйесі, жер үлескілерінің шекарасы, топырақ түрлері, жер бедерінің беті. 35. Гажда қолданылатын технологиялар? ArcGIS, ArcMap, MapInfo. 36. Картография мен география өзара байланысу нәтижесінде қалыптасқан жаңа ғылым саласы? Геоинформатика. 37. Гаж дегеніміз бағдарлама мен ақпараттардың жиынтығы? 38. Гаж бағдарламалары? ArcInfo. 39. Жергілікті компьютерлік жүйе? Интернет. 40. Біртұтас телекоммуникациялық ақпарат жүйесіне қосылуымен сипатталатын гаж? Globe гаж.
41. Гаш саласындағы ең үлкен сұранысқа ие болған бағдарлама Microsoft Excel 42. Қай жылы Microsoft Excel бағдарламасы ойлап табылды? 1979 жылы. Гарвард студенттері Даниэль Бриклин мен Боб Фрэнкстон ойлап тапқан. 43. Қай жылы мультиплан процессоры шығарылды? 1982 жылы. 44. 1987 жылы Windows қолданысқа берілген ел ақш. 45. Қазіргі Excel-дің алғашқы нұсқасы шыққан жыл 1985 жылы. 46. Кестелік құрылымды құжаттармен жұмыс істеуге арналған кең таралған құралдардың бірі Microsoft Excel бағдарламасы. 47. Географиялық деректерді визуализациялау, компьютерлік технология көмегімен цифрлық ақпараттар мен физикалық құбылыстарды байқау, бақылау және талдау. 48. Карта бетіндегі статистикалық мәліметтерді визуализациялау көмегімен берудің ең маңызды әдістері. Картограмма, картодиаграмма. 49. Картодиаграмма әдісі абсолюттік статистикалық мәліметтерді әкімшілік бөліну бірліктері бойынша картограмма түрінде көрсету. 50. Картограмма әдісі салыстырмалы статистикалық көрсеткіштердің нүкте және түс қанықтығы бір-бірінен ажыратылатын бояумен берілуі. 51. Аумақтық пайдаланылу деңгейіне қарай гаждың бөлінуі. Ғаламдық, ұлттық, региондық, жергілікті, облыс, аудан, ұлттық саябақ, муниципиалдық, қала, қала аудандары, қала маңы. 52. Жүктелген міндетіне қарай гаждың бөлінуі. Жер бетілік, экологиялық, геологиялық, теңіздік, оқу танымдық. 53. Оқу танымдық гаж құрамы топографиялық, геоморфологиялық, гидрологиялық, геоботаникалық, шаруашылық, ақпараттық, жалпылаушы. 54. Ластанудың шығу тегі табиғи, антропогендік нысандары, су, атмосфера, топырақ, ландшафт. 55. Ластану ауқымы локальды, жергілікті, рационалды, шекаралас аймақтар, ғаламдық. 56. Ластану түрлері химиялық, биологиялық, физикалық, жылу көздері, шамадан тыс қатты шу, радиоактивтік, электромагниттік. 57. Ластанудың созылу уақыты уақытша, тұрақты. 58. Табиғатты пайдаланудың бөлінуі тиімді, тиімсіз. 59. Табиғатты пайдалану жолдарын жіктеген орыс экологы Реймерс. 60. Табиғатты тиімді пайдалануды екі жақты мақсатта пайдаланған американдық ғалым Юджин Одум.